Өрөтсүндагы үлкен террор менен зулматтын казак тарыхындагы соболаңы мәңгилик. Улт тарыхындагы бул ауыр трагедия ар бир казак отбасын шарпыды. Сана менен жүрөктөрдө катпарлы ызы калды. Жаппай репрессия кызыл кыргынның үлкен кыргынның керменинен мыңдаган казакстандык өткөн. Онун 20 миңы сот бенде сотсыз да үштүктүң, бестиктин калуулары менен өлүм жазасына кесилип атылып кеткен. Бул курбан болгондордун барлыгы улутуна калтыксыз кызмет эткен улут каймактары болгон. Огун сүргүн коомдо алга жетелеген үч топка карсы бакталды. Олар кәсип менен алиметти уюштуруп отурган аукатты байларга көз ашып, көкүрөгү ояу, акыл парасатты, алиметти уюта билетин зыялы коом өкүлдөрүнө, сондай ак көңүлгө сеним уялатып, көркөм мүнөзгө тарбиялайтын дин өкүлдөрүнө, яны имамдар менен ишандарга карсы бакталган. Армысыз көрөрмөн, Кыйбырат хабарынын бул чыгарылымында өңүрүбүздөгү жазыксыз жала жабылып, зулмат жылдарда курбан болгон дин кайраткерлерине арналмак. Биз дәл қазір Атырау облыстық архивіндеміз. Бұл жерде талай ақтаңдақтар туралы тарихи деректер мен тың мәліметтер сақталған. Соның ішінде өзіміздің өңірімізге қатысты да кезінде репрессияға ұшырап жазықсыз жала жабылған дін қайраткерлер туралы деректер бар. Біз бұл өлкемізде дін иелері үлкен қуғын-сүргінге ұшыраған. Енді негізі бұл дүниелері молдалар бұның енді өте түрлері өте көп ақ енді 12 категориясы бар олардың жаңағы молда дейді сопы дейді қажы дейді мұстахиб дейді тағы сол сияқты олар өте көп ақ енді солардың ішінде саяси қуғын сүргіннің түрлері өте көп болды аз дегенде жұртшылықпен бірге сайлау құқығынан айырды біздің өлкемізде 30 жылдары онша халық көп болмаған енді 200 мыңға жетер жетпес солардың жаңағы 10%-ын осындай қуғын сүргінге ұшыратқан олардың ішінде мынау дін иелері қатты қуғынға ұшыраған құдайға құлшылық жасау діни жиналыстар мен мерекелерді өткізу кеңестік жүйеге жат деп саналып тыйым салынды діни мектептер жабылды барлық шіркеулер мен мешіттер мемлекет меншігіне өткізіліп мәдени ағарту орындарына берілді тіпті кей жерлерде мал қораға айналдырылды ғылыми атеизм міндетті пәнге айналды дін қызметкерлері молдалар мен ишандар тіпті олардың отбасы мүшелері сайлау құқығынан айырылып оларға қысым көрсетілді қазақстандағы большевиктік сталиндік жүйе қазақ халқының ұлттық болмысы мен санасы тілі мен дәстүрлі мәдениетімен қатар ұстанған дініне де орасан зор нұқсан келтірді қазан төңкерісіне дейін мынау дін иелерінің халықты сауаттандыруға өте көп еңбек сіңірді бұлар бұны еш уақытта совет үкіметі мойындаған жоқ олардың берген білімін білім деп қажетке жаратпады есепке де алмады мысалы біздің мәліметтеріміз бойынша мен білім тарихын зерттеген кісімін жаңағы мынау революцияға дейін 1917 жылға біздің өлкемізде атырау өлкесінде 90-ның үстінде мешіт медресе болған ең көбі мына жылыой ауданында болған 30-ға жуығы қызылордада он шақтысы болған есіл ауданында қазіргі мадырат ауданында қазір исатай ауданы деп аталады осы жерлерде ол енді революциядан кейін бұлардың мешіттерін тартып алып талқандап жаңағы тастас алаңдарын мектепке пайдаланды жаңағы шіркеулермен қатар 30 жылдары молдаларды панисламистік көзқарастың иелері деп жаңағы совет үкіметіне мүлде қарсы адамдар ретінде олардың бірқатарын түрмеге салып 20-ның үстінде адамды өлім жазасына кесті атып жіберді бұл атылған адамдардың ішінде жаңағы
Елеуіп Қаппас, Иманғазип, Мұрзағали, Наушабайып, Әубәкір, Бекбайып, Хабет Шәріп, Сарғыпейіп, Қаражат, Қаражан, Әрелеп, Ерғали, Ешшан, Ташшан дегеніз. Ана бөден еді. Я, оның ұрпақтар бар. Бұлардан бөлек, мысалы, Ықылас Бұнахан, Абдрахман Нұғыман, Шалабайып, Қамза, Қабасып, Әшім деген. Осы адамдардың өзін жағы совет үкіметіне пікірінше бұлардың кейбіреулері совет үкіметіне қарсы күреске дайындалған деген. Бұларға жабылды, жала жабылды. Сосын екінші біреулеріне жағы пан-исламистік, пан-түркизм бағытындағы совет үкіметіне қарсы адамдар ретінде жазалап түрмелерге салды. Жағы 20 үстінде адамдарды өлім жазасына кесті. Қазақ даласының етегіне сор болып шабысқан ашаршылық пен нәубет жылдар халқымызды кенедей қырып кетті. Е, айту да, есту де қиын. Осы зобалаңның азасы бүгінде ұрпақтарының естеліктері арқылы санада жаңғырып тұр. Ташан негізі Бөдене ауылында 1870 жылы дүниеге келген. Әрине, бұлар менің бәрі менің өзімнің әкем Қазалидан естіген едім. Одан кейін ол кісі араб елінен білім алып келіп мешіт ашады. Осы Атырау облысы Индер ауданындағы Бөдене ауылына мешіт салады. Оны енді қазіргі ағарту саласымен салыстырғанда бірінші қанды санаттағы мектептермен теңестірілген деп айтатын еді. Сол кездегі менің атам Ташшан қалаға ағарту ісіне үлкен қолғабыс жасап, балдарды өзінің қаражатымен оқытқан. Енді Ташшан деген кісі өзі ешкімді жұмсармаған, өз шаруасын арнаған, сол жолдасымен балдарына өзінің малыменен жаңағы жұмыс жасаған қарапайым ғана адам. Өтінен тек өзінің мал арқылы артқан. Енді сөйтіп сол кездерде даже сол менің жаңағы атамның білім алған осы Бөдене ауылынан жаңағы ауылдық округте күні кешеге дейін жаңағы өзі сәуеттің секретары дейді ғой, секретар болып қызмет еткенде сол кісінің біліміне сол Бөдене ауылына біз бардық жаңағы тең келетін тіпті ешкім жоқ өзеген сол кездегі білім дегенде айтып отырғаным ғой. Сөйтіп балдарды оқытып тым жақсы өз жөнінен жүрген адама жаңағы 1938 жылы қауіпсіздік орнынан адамдар келіп атамды біртінде алып кетеді. Бірақ сол кезде атам менің әкеме бір құранды беру үлгереді. Сол құранды беру керек деп өзім тек ештеңе айтып, ештеңемен ақталатындай ештеңе сұрамастан біртінде тек атамды айдап алып кеткен. Содан кейін ол атамды алып кеткеннен кейін 40-шы жылы сол бойда біздің үйде бабам әкем бар ғой, қолында басқа балдарының бәрі негізі өздері үш ағайынды жаңа қанапия, мұбарак, қазали, бірақ қазалидің кенже баласы болғандықтан Ташан бапамыздың атамыздың қолында болған келіп тінтіп жаңа құранында деп білмейміз енді сол кездегі мақсат не болуы мүмкін. Бұл кісінің мақсаты бір ғана сол балдарды жаңағы мен айтар едім сол кездегі қалаға ағарту қызметін үзін деп, себебі ол білім беріп жатыр, өз қаражатынан ешкімнен бір тиын ақша алып отырған жоқ. Ал үкіметтің бұған осыншама біртінде алып кететінде не себеп болғанын ешкім бізге түсіндіріп те болмаса айтып та көрген жоқ дейтін әкем марқұм. Ташшан қажы туралы көнекөз қариялардың айтуы бойынша Ташшан молданың мешітінен біраз адам білім алды. Қазан төңкерісінен кейін де кеңес үкіметінің ағарту саласын дамытуға ерекше көңіл бөлінген. Сондықтан жаңа үкіметке діни мектептерді халық ағарту ісіне пайдалануға тура келді. Ташшан молданың алғашқы мешіті ауылына жақын жердегі Бәйбіше төбе деген жерде болыпты. Ол кісінің мешітінде шәкірттерге қадим оқу жүйесімен сабақ жүргізілген екен. Шәкірттер араб тілінде
діни білім алумен қатар шығыс поэзиясының классиктері Фердауси, Низами, Омар Хайям шығармаларын оқып үйренген. Кейін сол кездегі зобалаңның кесірі Тасжан молданы айдап әкетумен бірге ұлы қазалы мен келіні Динашқа да тиіп Сібірге жер аударылып кеткен. Ол сымбаттық сонымен аяқталмап 1940 жылы менің әкеме жазықсыз жала жауып әкемді алып кетеді. Содан әкем 1947 жылы екі айтқан артында жаңағы өзінің жолдасы сосын Қапаш Қазали Қайрола деген балалары қалып әкем марқұм елге қайтқанда жолдасы да жаңа бір баласы да қайтқан тек қана екі баласы әрбір ағайынның қолында Қазали мен жеміш қана қалады. Ал енді одан кейін енді әкем не істеу керек елге келгісі келетін ниеті болмаса да сол еліне келіп жаңағы бейіттеріне барып жаңағы сондай бір реттеп жүргенде 48 жылы табыла менің мамам Динашқа үйленеді. Сол болғанда не болғанда да осылардың бір тұқымын зұлматта қалдырмайын деген мақсат болғандай менің шешеме де қарапайым ғана деп склад дейді ғой енді өзі тарыларды бірдемелерді ұстайтын өтірік үйінің қасына жаңағыдай бір нәрсені ашып көп мынаны ұрлады деген бір шелек тарыны шешемді соттайтын болады. Әкем екеуіне тек қосылғаны сол ғана. Сол кезде жаңағы Қапаш деген ағам марқұм болып кетті. Жәмш апам екеуі біз енді бұл елде көрген қорлығымыз екеуі жайықтың екі жақ бетінде біреуі бір ағасында біреуі бір ағасында жүрсе де әкем марқұм қайтып келгенше екі бала бір бірінде көрмеген. Содан жылап папам айтады мен не болса да Динаш сенімен бірге елден көргенім енді мен ешқандай жақсылық көре алмадым бұл елден сенімен бірге кетемін дегенде жаңағы Жәміш пенен Қапаш жылап папамен оған еріп бұларды жаңағы Сибирьге жер аударады. Кеңес үкіметінің зобалаңы тағы бір зиялы жанның түбіне жетті. Есмағамбет Досмағамбетұлы халық арасында сары молда танып кеткен. Өзінің оқуының терең болғаны соншалық қанша мүрет түрмеге тоғытылса да отырған жерінде жоқ болып кететін қасиеті болған деседі. Сары молдаға келіп қасиетіне бас иетін жандар Алладан шипа, Саратадан жәрдем сұрап көп келетін болған. Ол кісінің өзінің қасиеті сондай болған, еш жерде түрмеде оны ұстап отыра алмаған. Бүгін салады, ертең шығып кетеді түнде. Қалай шықты, қалай ол белгісіз. Көз балаушы, емші болған, қатты емші. Әртүрлі шірткілермен, шөппен өзінің сөзімен емдеген халықты бұл кісі. Сол кісінің енді өзі қайтыс болғаннан кейін оны жаңағы қасиетті адам ретінде қазіргі мәйітіне барып жұрт өзінің ұрпақтары сөйлеп тұрады мына Парагвай базының қасында ар жағында сол жерде мәйітінде жұрт түнеп сол жерден ем алады ана кісі өзінен. Бүгінде атаның мазарына алыс жақыннан адамдар келіп құран бағыштап дұға тілейді. Артында қалған ұрпақтары атадан қалған қасиетті құран мен тұтынған заттарын сақтап қойған. Ел арасында сары молданың ерекше қасиеттері туралы айтылатын әңгіме көп. 30-37 жылдары ғой репрессияның үлкен көп жүрген уақыты. Міне сол 30-шы жылдан 37-ші жылдарға дейінгі аралықта енді Саратаны қудалаған, әкеліп абақтыға да жапқан түрмеге. Сонда естуімізше Саратаның тергеуші алдына алып келген кезде Сарата айтыпты дейді. Балалар, нағыласыңдар, өздеріңе қиын болады, мені қоя беріңдер, менің зияным жоқ, мен елге керек адаммын дейді. Тергеуші оны тыңдасын ба? Тергеуші одан ақпаратқа жаңағы сол айтқан сөздерінің бәрін жазып сосын енді қолыңызды қой деп берген кезде ақпараттағы жазу түгел өшіп кетеді дейді өзінен өзі. Содан тергеуші ренжіп жынданып жаңағы қайтадан жазады ғой. Сөйтіп әлгі Саратаны енді азаптап қинап ол кісіні жаңағы неге түрмеге жауып тастайды. Түрмеге жауып тастаған кезде таңертең тергеуші келсе құлып орнында тұр. Жаңа күзетші тұр, сармолда жоқ қамалған жерде. Жаңа Есмағамбет Досмағамбетұлы белгісі жоқ болып кеткен. Содан енді бұлар енді іздейді ғой, іздеп үйіне барса, үйінде намаз оқып тұр дейді.
Сосын қайтадан енді ұстап әкеліп қайта жабады. Соған қайтадан жауып, екі жерден құлып салып, тағы да күзетші, екі-үш күзетші қойып тағы кетеді ғой. Соған таңертең келсе тағы жоқ сармолда. Содан үйіне барса, 8 сармолда намаз оқып тұр, қайсысын ұстадым білмейді, 8 адам. Бір адам бір сармолда болса, бір жан 8 сармолда қыбылаға бетін бұрып намаз оқып тұр дейді. Содан жағы кеңес үкіметінің әскері әрі шауып, бері шауып, сонымен ақырында сармолданы жағы қоя берген екен. Президент Қасым Жомарт Тоқаев халыққа арнауында осы мәселелерді ескере отырып, тарихи әділеттілікті қалпына келтіру үшін қуғын сүргін құрбандарын толық анықтайтын мемлекеттік комиссия құру қажеттілігін қадап айтты. Осындай шаралар арқылы тәуелсіздігіміздің іргесін нықтап, жарқын болашаққа батыл қадам жасауға болатынын атап өтті. Көп ұзамай, былтырғы жылдың 24-ші қарашасында мемлекеттік комиссия құрылып, оны мемлекеттік хатшы басқарып, құрамына 49 адам мемлекеттік билік өкілдері, ғалымдар мен азаматтық қоғам қайраткерлері енді. Бұл тақырып аясындағы жұмыстар 2023 жылға дейін жүргізіледі деп жоспарлануда. Алайда бұл тек ғалымдар мен қоғам қайраткерлерінің мойнындағы шаруа емес. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев айтқандай, бұл тақырыптағы жұмыстар қоғам алдындағы жауапкершілігін сезінетін әрбір азаматтың басты парызы болып қала бермек.